Саламатсыңдар ма, балалар? Бүгін біз қазақ тілінен 6-шы бөлімнің 5-6 сабақтарын өтетін боламыз. Балалар, ең алдымен біздің арнамызға жазылып алыңдар. Себебі біз барлық тапсырмалардың толық жауаптарын жасаймыз. Және де балалар, біздің арнамыздан ТЖБ БЖБ-ның толық жауаптарын таба аласыңдар. Ол үшін подписаться деген қызыл батырманы басқаннан кейін қоңырау шалына да басып қойыңдар. Сол кезде сендерге біздің жауаптарымыз міндетті түрде бірінші болып көрініп тұратын болады. Және де балалар, бізді лайкпен қолдауды да ұмытпаңдар. Сонымен балалар, бүгінгі сабақтың тақырыбы бала қиялы. Бірінші тапсырма. Сұрақтарға жауап бер. Бірінші сұрақ. Әлемге танымал қандай суретшілерді білесің? Әлемге танымал балалар, мынандай суретшілер бар екен. Леонардо да Винчи, Сальвадор Дали, Казимир Малевич. Келесі екінші сұрақ, қазақ суретшілерінен кімдерді білесің? Қазақ суретшілеріне балалар, мысалға, өзіміз барлығымыз білетіндей Әбілқан Қастеев атамыз, Әубәкір Смайылов, Әшім Ғаниұлы, Әмен Қайдаров сияқты атақты өзіміздің қазақтың суретшілері бар екен. Үшінші сұрақ, олардың қандай картиналарын көрдің? Мысалы, Әубәкір Смайыловтың Қарағанды, Қарағанды шахтерлары, Әбілқан Қастеевтің Медеу келбеті, тау пейзажы деген сияқты суреттерін көргенмін. Келесі төртінші сұрақ. Қай өнер адамына қиял ерекше әсер етеді деп ойлайсың? Неге? Менің ойымша балалар, әр өнер адамына қиял ерекше әсер етеді. Суретшілерге де, ақын жазушыларға да, әнші бишілерге де. Себебі балалар, әр адамның өзінің қиялы болады екен. Келесі екінші тапсырма. Берілген сөздердің мағынасына жуық келетін синоним сөздерді анықта. Дара және күрделі затесіндерді тап. Соғыс алапаты, қария, із, ынтықтық, ата буын, мұғалім, балалық шақ. Бірінші соғыс алапаты сөз синонимі шайқас қырғын. Қарияға қарт ата. Із сөзіне синоним жол. Ынтықтық ол құмарлық, тартылыс. Ата буын синонимі қария, үлкен кісі. Мұғалім синоним ұстазы, ұстаз апай. Балалық шақ сөзіне синоним бала кез, кішкентай кез екен балалар. Ал бұл жерден біз енді дара және күрделіге бөлуіміз керек. Дара затесіндерге бізге қария, із, ынтықтық, мұғалім сөздер жатады. Ал қалған сөздер күрделі сөздерге жатады екен. Олар соғыс алапаты, ата буын, балалық шақ сөздер екен балалар. Келесі үшінші тапсырма. Мына суретшілердің қайсысы таныс? Олар туралы, олардың шығармашылығы жайлы не білесің? Балалар, өзіміз көріп тұрғандай, бірінші суретте Әбілқан Қастеев суретші атамыз бейнеленген. Қазақтың әйгілі кескіндемешісі, график суретші, қазақ бейнелеу өнерінің негізін салушылардың бірі екен балалар, иә? Ал екінші суретте театр және кино суретші, актриса, өнер қайраткері Гүлфайрус Ысмайылова бейнеленген екен. Ал үшінші суретте әлемге аты әйгілі Леонардо да Винчи, яғни итальяндық ұлы суретші әрі ғалым, әмбебап адам, итальяндық ренессанс мұратының жарқын үлгісі екен балалар. Келесі төртінші тапсырма, алтыншы тапсырма, суретке ат қой. Суретші баланың қиялы туралы мәтін құрап жаз. Талаптар сөз көлемі 170-180 сөз, зат есім сөздерді қолдану, суреттің идеясы мен суретші баланың шеберлігі туралы өз пікірін білдіру. Балалар, біз суретте сурет салып жатқан баланың суретін көріп тұрмыз, иә? Балалар, мен суретші бала деп мәтінге ат қойдым. Суретте бейнеленген әдемі құстар шеберлікпен салынған. Салынған құстар өмірдегідей түрлі түсті бояумен боялған. Менің ойымша сурет салуда бір құпия бар сияқты. Өйткені сурет салу барысында өзіңнің қиялыңа еркіндік беріп, ойыңдағы нәрсені сурет арқылы білдіресің. Мен де келешекте аты әлемге танылған әйгілі суретші болуды армандаймын. Суретші бала сурет салуға бар бос уақытын арнап, талантын шыңдауға тырысады деп ойлаймын. Әлемге әйгілі суретшілердің қаламдарынан шыққан туындыларды тамашалап сусындайтын да шығар. Сурет салуда тек қана дарын аз деп есептеймін. Сол туа біткен дарынды шыңдап, біліміңді жетілдіру керек. Сонда салынған суреттер болашақта әйгілі картиналарға айналуы әбден мүмкін.
Сонымен қатар, көркемсурет галереясының бірде-бір көрмесін жіберіп алмай, міндетті түрде барып тұрған абзал. Себебі белгілі қылқалам шеберлерінің туындылары ешкімді де бейжай қалдырмаса анық. Әрі осы арқылы рухани азық алып, сусындауға болады. Сонымен қатар қазіргі таңда аса танымал болған шеберлік сабақтарына қатысып, бұрын білмеген нәрселерінде үйренуге болады. Тілдік бағдар, деректі және дерексіз зат есімдер. Айналадағы заттар мен құбылыстардың адамға танылуы әр қалай. Олардың бірін қолмен ұстап, көзбен көруге болады, ал енді бірін оймен, ақылмен ғана сезіп білеміз. Осындай ерекшелігіне байланысты олардың өзі деректі және дерексіз болып бөлінеді. Нақтылы тануға болатын зат атаулары деректі зат есім деп аталады. Олар аң, шөп, ағаш, құс және тағы да басқалары екен. Балалар, оларды біз қолмен ұстап көре алады екенбіз. Көзге көрінбегенмен адамның ойлауы нәтижесінде ғана танылатын құбылыс не ұғым атаулары дерексіз зат есім деп аталады. Мысалы, адамгершілік, ақыл, қуаныш, парасат, сезім және тағы да басқалары. Жетінші тапсырма. Сөз бәйге. Шарты топқа бөлініңдер. Бірінші, балалар, біз енді төрт топқа бөлінуіміз керек екен, себебі төрт тапсырма тұр. Бірінші топ, 3 минут ішінде құрамында дерексіз зат есімі бар жұмбақтар тауып жазыңдар. Екінші, 3 минут ішінде құрамында зат есімі бар тақпақтарды жазыңдар. Үшінші, 3 минут ішінде құрамында деректі зат есімі бар мақал мәтелдер жазыңдар. Үшінші, төртінші, 3 минут ішінде құрамында жалқы есімдер бар мақал мәтелдер жазыңдар дейді. Бірінші топ, бізге яғни дерексіз зат есімі бар жұмбақтар тауып жазу керек. Бірінші, ойдың аяқталуын күтпейді, оны қойсаң сөйлем бітпейді. Бұл балалар үтір екен. Яғни балалар, ой сөзі бұл жерде дерексіз зат есім болып тұр, иә? Екінші, жаны жоқ болса да ақылды адам ісін істейді. Бұл балалар кітап екен. Бұл жерде дерексіз зат есім ақылды болып тұр. Дерексіз болып тұрған себебі оны біз көзбен көре алмаймыз, бірақ оймен елестете аламыз, иә балалар? Үшінші, адам бойындағы асыл қасиет. Ол бізде әділдік екен. Балалар, бұл жерде қасиет сөзі дерексіз зат есім екен, келесі, бұл жерде әділдік сөзі де, яғни жауабы да оның дерексіз зат есім болып саналады. Себебі ол да көзбен көре алмайтын заттар екен балалар. Келесі екінші топтікі, яғни бізге дара зат есімі бар тақпақтар табу керек. Оқу оқып адамдар білімді боп шығады, қалам ұстап қолына өнер қуып шығады. Балалар, бұл жерде оқу, адамдар, білімді, білім яғни қалам, өнер сөздері бізде дара зат есімдер екен, е балалар. Екінші, кітап сенің қазының, кітап сенің жан досың, біліміңді асырар, кітап сенің бақ құсың. Балалар, бұл жерде кітап, қазына, білім сөздері дара зат есім болып тұр екен. Үшінші топ бізде. Бұл жерде бізде деректі зат есімдерді қолданып, мақал мәтелдер табу болатын. Бірінші, көз қорқақ, қол батыр. Екінші, ас атасы нан. Үшінші, тіл таш жарады, таш жармаса бас жарады. Төртінші, баланың бас ұстазы ата ана. Бесінші, итпен ойнасаң үрерсің, баламен ойнасаң күлерсің. Келесі балалар, төртінші топ. Төртінші топта бізде жалқы зат есімі бар сөздерді қолданып, мақал мәтелдер жазу болатын. Бірінші, ай қорланса арбаңды сайла, күн қорланса күрегіңді сайла. Екінші, арыстандай жігітте алатаудай ақыл бар. Үшінші, жемістердің ғажабы жеті суда. Балалар, бұл жерде ай, күн, алатау, жетісу сөздері жалқы есім екен, иә? Көріп тұрғандарыңдай, бұл жерде сөздер үлкен әріптен басталып тұр.
Ал жалкы эсимдер ар кашанда үлкен әрптен басталады. Келесі 8-ші тапсырма. Мәтінді оқы. Мәтін мазмұны бойынша жоспар құр. Сурет салуға деген ынтызарлығы мектепке бармай тұрып басталған. Біздің кезімізде бүгінгідей техника жетістіктері жоқ. Сия сауытымызға құйып алған сиямыз ойнап жүргенде үстімізге төгіліп малмандай болатынбыз. Соғыс қасіретінен халықтың жағдайының нашарлауы менің сурет салуға деген құштарлығыма еш кедергі бола алмады. Тұңғыш көрмемді мектепке дейін үйдің қабырғасында ашқанмын, деп рақаттана күлді Қасымбек аға. Сол кездегі әліппеге басылған арыстан, жолбарыстың суретін салып, үйдің қабырғасына іліп, күллі ауылды көрмеме шақырдым. Ауыл үй түгел келіп, көріп мақтайды. Бала жүрек мәз болады. Сол кездегі суретімді қолпаштаған мақтаулар сурет әлеміне деген сенімділігімді нығайтты. Тіршілік деген ағын дегенің ағын судай тоқтамайтын асығыс екен ғой. Арманға қалай жетеміз деп талпынумен арпалысып жатқан тіршілік бұл. Мұндай сәттерде ең жақын көмекшің қиял. Көргеніңді қиялыңда тірілтіп, көз алдыңда қанатына мінгізіп жетелеп отырады дейді суретші. Балалар, енді біз осы мәтін бойынша мәтіннің жоспарын құруымыз керек. Бірінші кіріспе бөлім. Сурет салуға қызығушылық. Екінші негізгі бөлім. Сурет әлеміне деген сенімім. Үшінші балалар. Қорытынды ең жақын көмекшің ол қиялың. Зат есімнің түрлері балалар сызбаға қарай қояйық. Зат есімнің түрлері балалар бізде мағынасына қарай, құрамына қарай екіге бөлінеді екен. Олар мысалы мағынасына қарай мәні бойынша, танылу бойынша деп екіге бөлінеді екен. Мәні бойынша жалпы есім, жалқы есім болып бөлінсе, танылу бойынша деректі және дерексіз зат есім болып бөлінеді. Сіздер бұны білесіздер ме балалар? Құрамына қарай дара және күрделі болып бөлінеді екен. Дара зат есімдер негізгі және туынды зат есім болып бөлінеді екен. Келесі құрамына қарай күрделі сөздер болып бөлінді. Күрделі сөздер бірігу арқылы жасалған, қосарлану арқылы жасалған, сөздердің тіркесу арқылы жасалған, сөздердің қысқару арқылы жасалған зат есімдер болып төртке бөлінеді екен балалар. Келесі 9-шы тапсырма. Мәтіннен деректі, дерексіз зат есімдерді теріп жаз дейді. Бірінші, бұл мәтінде деректі сөздер сурет, ауыл, үй, арыстан, көрме сөздер екене, біз оларды қолмен ұстап көре аламыз. Ал дерексіз зат есімдер ағын, құштарлық, тіршілік, қиял сөздер екен. Бұл сөздерді біз оймен ойлай аламыз, бірақ көзбен көріп қолмен ұстай алмаймыз балалар. Келесі балалар 10-шы тапсырма. Тыңдаған және оқыған мәтіндердің мазмұны бойынша суретшінің бала қиял туралы қысқаша мәтін жаз. Мәтінге қиял қанатында деген тақырып қой. Онда адам өміріндегі қиялдың күшіне, маңызына назар аудар. Мәтінде деректі және дерексіз зат есімдерді қолдан, оларды құрамына қарай талда. Кеттік балалар, біз бізге мәтінге қиял қанатында деген тақырып қой деп тұр. Біз қойдық. Суретші тек көргенін ғана емес, ойында қиялдап жүрген бейнелерді де салатын жан. Суретші шығармашылықтың адамы болғандықтан оның ойы ұшқыр, жай адам оның суреттерін ұға бермеуі де мүмкін. Суретші болу оңай емес, оның туа бітті таланты болу керек. Одан әрі сурет салуда білімі болу керек. Суретшінің жай қиялы емес, бала қиялы қандай болмақ? Мен суретші болсам, қиялымдағы мұхитта жүзген желкенді кемені салар ем. Қиялмен жүйткіген кеме биік ақшыл желкені желбіреп, көк теңіздің бетінде ұшып бара жатқандай әсер қалдыратындай әдемі болғанын қалар едім. Желкенді ақ кеме менің қиялымдағы ақ арманым дейді балалар. Балалар бізге деректі және дерексіз зат есімдерді қолдан деген. Біз қолдандық, иә? Мысалы, суретші сөзі, кеме сөзі, ақшыл желкен, көк теңіз, мұхит сияқты сөздер, бұларды біз көзбен көре аламыз. Сол үшін бұлар деректі зат есімдер екен. Мысалы, қиял,
Арман деген сөздер бізде дерексіз зат есімге жатады екен балалар. Келесі 11-ші тапсырма. Рөлдік ойын. Мәтін мазмұнына сүйеніп, ата мен баланың рөлінде диалог құрыңдар. Ата балалық шағы соғыс кезіне тап келген буын өкілі. Оның мамандығы суретші. Қиялдауға қатысты қандай сұрақ төңірегінде әңгімелесер едіңдер? Диалогте қаратпа, қыстырма сөздерді ретіне қарай дұрыс қолданыңдар. Ассалаумағалейкум ата. Уағалейкум ассалам балам. Ата, мен сізден бір нәрсе сұрайын деп едім. Әрине құлыным. Сіз суретші болдыңыз ғой, иә? Иә балам, айта бер. Сіз сурет салғанда шабытты қайдан алатынсыз? Мен көбіне пейзаж салғанда, салғандықтан шабытты табиғаттан алатынмын. Бұл жерде балалар, біз қаратпа қыстырма сөздерді қолдандық, иә? Қаратпа сөздер олар ата, балам, құлыным сөздері. Ал қыстырма сөз әрине деген сөз бар екен. Келесі 12-ші тапсырма. Шығу парағына төмендегі сұрақтарға қысқаша жауап жаз. Бірінші, бүгін не үйрендім? Бүгін мен сабақта суретшілер мен олардың қиялдары жайлы, зат есімдердің түрлері жайлы үйрендім. Екінші сұрақ. Зат есімнің мағыналық түрлерінің ерекшелігін ажырата аласың ба? Иә, мен зат есімнің мағыналық түрлерінің ерекшеліктерін ажырата аламын. Сабақ бойынша қандай сұрақтарың бар? Менің бүгінгі сабақ бойынша сұрақтарым жоқ. Келесі 4-ші сұрақ. Деректі және дерексіз зат есімдерді қолданып, ауызша және жазбаша мәтін құрай аласың ба? Онда менің бала қиялым тақырыбына шағын ой толғау жаз. Талаптар. Сөз көлемі 120-150 сөз болсын. Тіл көркемдігіне назар аудар. Менің бала қиялым. Мен қиялы жүйрік адамдардың бірімін деп айта аламын. Себебі мен әр қашан жаңа дүниелерді ойлап жүремін. Қиялым ұшқыр, терең болу үшін кітап журналдар оқимын. Бала кезімде мен дәрігер болуды армандайтынмын. Сол кездері атам мен әжем маған дәрігердің ойыншық құралдарын алып беретін. Ал мен сол ойыншықтармен қиялдап, ойнағанды жақсы көретінмін. Қазір мен арманым орындалу үшін көп білім алудамын. Мектептегі мұғалімдерім менің қиялдарым мен арманым ұштасып, өскенде мақсаттарым орындалады деген ойда. Қиял адамға арман мақсаттарын орындауға көмектеседі. Егер адам қиялдамаса, онда оның арман мақсаты жоқ деген сөз деп ойлаймын. Келесі балалар, соңғы 13-ші тапсырма. Броундық қозғалыс. Бала қиялы тақырыбы несімен есіңе қалды? Қай тапсырмалардың қызықты болғаны туралы мәлімет жинап, ойынды қорытып айт. Сөзіңді зат есімдерді көбірек қолдан. Бала қиялы тақырыбында біз суретшілер мен олардың суретімен таныстық. Өнер адамдары да қиялға берілетіні жайлы білдік. Маған бұл сабақта ең қызықты 7-ші тапсырма болды. Балалар, осымен біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Арнамызға жазылуды ұмытпаңдар. Біздің арнамыздан балалар орыс тілінің, қазақ тілінің 2-ші, 3-ші, 4-ші, 5-ші сыныптарға арналған тапсырмаларының жауаптарын таба аласыңдар. Сол үшін подписация, тезірек подписация етіп жіберіңдер. Және де балалар, бізді қолдауды да ұмытпаңдар. Сау болыңдар балалар.